жоғары болып саналады. Ең бірінші біз ғарыштық суретті қайдан аламыз деген бар. Мынаны жазасыздар, Oz Explorer деп жазасыздар Google-ға. Сол кезде мынандай не шығады, Oz Explorer. Бұл Американың геологиялық зерттеулер орталығы негізі. Oz Explorer-ды үстіне басқан кезде телефон қосасыз әйтпесе ойланады. Білмеймін ол, мен ала алмаймын. Осылай қосылады. Сіздерде мына жерде менің мысалы логин пароль жазылып тұр, сіздерде ол жоқ болады, мынандай болып тұрады. Мынандай болып. Сол логин дегенге кіресіздер, сол кезде ашылған кезде Create new account, өздеріңіздің аккаунттарыңызды создавать етесіздер. Түсініңіздер ма? Логиндарыңызды қоясыздар, парольдарыңызды қоясыздар, ол жерде бірнеше сұрақтар болады, сол сұрақтарға жауап беріп, соның негізінде соған кіресіздер. Мен автомат түрде не жасап тұрғанмын. Енді бұл жүйеге кіргеннен кейін терезелер жауып қояды. Сіздерде бірден Американың үстіне алып Американың геологиялық зерттеулер орталығы болғаннан кейін олар өздерінің мемлекеттік негізіне алып келеді да біз Қазақстанның деңгейіне алып келеміз. Мында қарайтын болсаңыздар ғарыштық сурет бойынша көруге болады, ұлттық карталар бойынша, Американың топографиялық картасы бойынша, эстрелдің векторлық картасы бойынша, мынау көшелік карта бойынша көруге болады. Ең көшелік карта бойынша не жасаймын, себебі бізде облыстардың бөлінуі, болмаса аудандардың бөлінуіне өте ыңғайлы, өз жерде бөліну деңгейде көрініп шығады. Мысалы қарайтын болсаңыздар, мынау Алматы облысы, мына жерде бүйтіп қарайтын болсаңыздар, әр аудан, мынау Жамбыл ауданы, мына жақта Іле ауданы, не Қарасай ауданы деген сияқты аудандардың бөлінуі. Талғар ауданы, мына жерде Еңбекшіқазақ ауданы деп кете береді. Енді осы деңгейде бөліп алғаннан кейін мен мысалы ретінде нені ала берейін, уақытты жібермей-ақ қояйын, скачать етіп да, менде дайын скачать етіп бар. Бұл жерден қалай скачать ететінді қазір көрсетемін сіздерге. Алматы облысында Жамбыл ауданын алғаны бойынша соны көрсетемін, жақсы ма? Енді сіздерде өздеріңіздің аудандарыңыз бар. Аудандарыңыздың орны мынандай болып бөлінеді. Көрініп тұр ғой, ұсақ нүкте болып. Мына жерде нүктелермен бөлініп тұрған аудандардың шекаралары. Енді сіздер аудандарыңыздың шекарасы бойынша ғарыштық суретті алу үшін міндетті түрде мынандай отметка қоюларыңыз керек. Себебі осы берілген шекара бойынша сіздерге не беріледі? Ғарыштық суреттер беріледі. Толығымен шекара
кіріп тұр. Осы ауданның шекарасы осы жерге кіріп тұр. Енді толығымен кіріп тұр шекара. Жеке ауданның өзінің несінде шеф файлымен де кіргізуге болады. Ол КМЛ шеф файлымен кіргізуге болады. Бірақ бұл жерде сіздерде ауданның негізін кіргізетін болсаңыздар, бұл жерде өте көп нүктемен беріледі. Сол себептен ол қабылдамай қойылады. Примерный жаңағындай ауданның несін қойып алсаңыздар, бұл жерде берілетін суреттер төртбұрышты негізбен беріледі. Мұнда сіздердің берген нүктелеріңіздің координаталары берілген. Ең бірінші біз қандай немен жұмыс жасаймыз? Бірінші біз жер бедерінің физикалық, географиялық картасы, горизонтальдарын шығару, және сонымен қатар еңістігін, экспозициясын шығару, сол негізімен жұмыс жасаймыз. Және де бедердің негізін анықтау деңгейімен жұмыс жасаймыз. Енді сол бойынша біз датасетқа кіреміз. Датасетта жер бедері бойынша digital elevation дейді, жердің сандық үлгісі деген сөз. Соны ашамыз, соның ішінде SRTM деген бар. SRTM-де SRTM Arc Second бір Global деген. Результат дейміз. Результат бойынша міне біреу, екеу, үшеу, төртеу, мұнша сурет шықты. Көрдіңіздер, е? Бұлардың әрқайсысы сіздер тіркелгеннен кейін мынандай не пайда болады. Мынаның бәрі, мысалы, мынау бөлу, әрқайсысын түске бөлу, мынау суретті көрсету, мынау браузерға өту, қай браузерда тұрған, мынау мета мәліметтер, мынау жүктеп алу, мынау жүктелгенді сақтау болмаса, осыған жүктеу кіргізу болмаса, мына жерде бұны результатты алып тастау деген негізде. Бізде мынаны жүктеп алуға кіреміз. Жүктеп алуды басқан кезде бізде міндетті түрде үш негіз көрсетеді. Build, Retain және Geotip. Мына екеуінің қазір бізге мүлдем қажеті жоқ. Біз Geotip дегенді басамыз. Geotip дегенді басқанда мұнда тез жүктеледі негізінде 24-76 мегабайт жүктеп аласыздар. Жүктеп алғаннан кейін мына қайсын жүктедіңіздер, соны өшіріп отырыңыздар. Шатасы қалмас үшін, түсінікті ма? Қайсыны жүктеп отырсыздар, соны міндетті түрде өшіріп отырасыздар. Сөйтіп біткеннен кейін сіздерде мынандай болып суреттер пайда болады. Мынандай ғана суреттер пайда болады. Мен гизді ашқаннан кейін екінші файл пайда болады. Осындай болып суреттер пайда болады. Ақ-қара суреттер. Мен қазір мен ашайын. Осыны жүктеп аласыздар. Екінші жүктейтін нәрселеріңіз бақа ашыла берсін. Екінші жүктейтін нәрселеріңіз бұл бізде мультиспектрлы суреттер дейді. Мультиспектрлы суреттерді жүктеу үшін міндетті түрде мынаның бәрін қойғаннан кейін мына жерге күнін, айын, жылын қоясыздар. Мысал, мұнда 2025 апрельдің 1-і деп қойсам, 2025 сентябрьдің 30-і деп мысал жүктейтін. Автоматты түрде күні қойылды. Енді датасетқа кіреміз. Біз Landsat ғарыштық суретімен жұмыс жасаймыз. Landsat Collection 2, Level 2 деген бар. Сол жерде Landsat 8-9, Oil 3, интерес. Результат дейміз. Бізде ғарыштық суреттер пайда болады осындай. Ғарыштық суреттерде мысалы мынандайлар бар.
өшіріп ашсаңыздар да болады, былай ашсаңыздар да көрсетіледі. Мынандай ғарыштық суретті қабылдамаймыз. Себебі неде? Мында бұлт көп. Бұлт болғаннан кейін сіздерде ақпарат ала алмайсыздар. Сіздер қарайсыздар, мысалы бұлты жоқ кездерді. Міне мына жерде бұлт жоқ дейсіз. Мына жерде бұлт жоқ. Мына жерде бұлт жоқ. Сіздің телефоныңыз сол үш суреттің ішіне кіріп тұр. Енді демек бұлты жоқ жерлерді алып алдыңыздар. Енді осыны жүктейтін кезде, мысалы осыны басасыздар, бұның жүктелуі жәнегідей болмайды. Мына жерде жүктелу түрлері жазылған, оған бармайсыздар. Product options дегенге барасыздар. Сол кезде жүктелу, толық жүктеудің негізі шығады. Мұнда мысалы 839-да 42 не үшін жаңа жүктемей ақ қояйын деген уақытты көп алатын негізді көрсетіп отыр. Көрдіңіздер ме? Мынау 839. Бұны жүктеп алғаннан кейін жауып келесі дейсіздер. Келесі одан көптеу болуы мүмкін. Мысалы қарасаңыздар 935. Былайша айтқанда 1 гигабайтқа жуық ақпарат беріледі бұл жерде. Сондықтан нелеріңіз мынау ғарыштық суреттерді өңдеген кезде көп орын алады. Компьютерларыңыздың орнын дұрыстап қойыңыздар. Түсіндіңіздер ме? Бұны жүктегеннен кейін ол міндетті түрде осындай zip күйінде болады. Zip'тен шығару үшін міндетті түрде тышқанның оң жағын басамыз, извлечь дейсіздер. Басқаннан кейін сіздерде мынандай суреттер беріледі. Көрдіңіздер ме? Бір ненің ішінде қаншама ғарыштық суреттер беріледі. Енді осының бәрін жүктеп аламыз. Жүктеп алғаннан кейін арғатай не жұмыс жасаймыз? Жүктеп алғаннан кейін аргист ашамыз. Аргистте мысалы жаңа алған ғарыштық суреттеріне бәрі тұр. Біз үстіне, бұның үстіне жаңағы ауданымызды қоямыз. Ауданымыз кіріп тұр ма, кіріп тұр ма, жоқ па, соны қараймыз. Тағы бір ғарыштық сурет жетпейді дейді. Толығымен кірді. Енді бүйтіп қарайтын болсаңыздар, бұлардың бәрі жеке-жеке ғарыштық сурет болып саналады. Біз бұны біріктіруіміз керек. Бәрі бір текті ғарыштық сурет болып жасауымыз керек. Бұл жерде енді біз ArcToolbox-қа барамыз. Қазір ашылсын. ArcToolbox-та біз Data Management Tools-қа кіреміз. Бұны бәрін біріктіруді мозаика дейді бізде. Соның ішінде raster деген бар. Raster'дың ішінде raster dataset деген бар. Мозаика to new raster. Әрқайсысын кіргізіп отырамыз. Енді оны біз қайда сақтаймыз? Папка, өздеріңіз папка ашасыздар. Мысалы, ашайын. Жамбыл қойдым. Сол папканы қоясыздар. Мынау міндетті түрде соған бару керек.
Енді осы жерге бір-ақ сөзбен жазылыңыздар, көп сөзбен жазылса ол қабылдамайды. Енді мында міндетті түрде импортпен жаңағы сіздің ғарыштық суретіңізді осы жерге қоямыз сіздердегі. Бұл нені береді? Бұл бізге координаталық жүйені береді. Енді екінші тип pixel types 8 бит unisignet дейді, одан cell size. Бұл ақпаратты қайдан аламыз? Біз бұл ақпаратты кез келген ғарыштық суретті ашамыз да, сол жақ, тышқанның сол жағын басып, оң жағын басып. Содан кейін барып свойствоға кіреміз. Свойствоның ішінде осы жайындағы ақпаратты қараймыз. Пиксель негіз 16 бит дейді. Cell size'ды, мына жердегі cell size'ды копировать етіп қоя салуға. Демек, мына жерге 16 бит unsignet деп қоясыздар. Cell size'ды копировать еттіңіздер, бұнда қойдыңыздар. Band. Мына жерде тек біреуін ғана қоясыздар. Өтірмен екеу болып кеткен. Енді band бізде бір-ақ сурет. Көрдіңіздер ғой, band дегеніміз біреу. Демек, мында біреу деп қоямыз. Болды. Окей дейміз. Бұл бұнымен біткен жоқ, біз бұның негізін құрып алдық, қазір енді мозаика құрастырамыз. Қойып алсын. Мынаны удалить етіп тастаймыз. Әлі біткен жоқ бұнымыз. Енді мозаика деген бар. Мозаикада қайтадан жаңағылерді қойып шығарамыз. 2, 3, енді target raster дегенді мынаны ашамыз. Ашқан кезде біздің жаңағы құрған мозаикамызды ашамыз. Добавить етеміз. Болды, басқа ештеңеге тиіспейміз. Окей дейміз. Мыналардың бәрін алып тастаймыз, пока құрастырайық. Қазір құрастырып шықсын. Қарайтын болсаңыздар, мыналар жеке бір талдан тұрды ғой, соны общий осындай бір растыр құрастырып. Көрдіңіздер ғой, сіздерге керек осы. Мынаның бәрі выделять етіп, удалить етіп тастауымыз мүмкін. Біз енді осымен ғана жұмыс жасаймыз. Ары қаратай көруге болады. Қандай жер бедерінде, қандай неге болмасқа. Енді бізде осы толық дәу төртбұрышпен емес, бізге керегі біздің ауданымыздың іші. Бұны растрлы кесіп аламыз. Өткенде векторлық форматты кесіп алдық. Енді растрлық формат, тура векторлық формат сияқты емес, ол басқа жақта жасалынады. Data Management Tools'тан шығамыз. Spatial Analyze Tools деген бар. Сол жерде Extraction деген бар. Extract by Mask деген бар. Осы жерге мозаиканы қоямыз. Кесіп алатын біздің векторлық форматты қоямыз. Сөйтеміз да окей дейміз.
Енді мына мозаиканың енді қажеті жоқ, удалить тастауға болады. Бізде уже өзіміздің аудан берілді. Бұл жерде қандай жұмыс жасалған? Ең бірінші бізде мысалы сіздерде топографиялық картада горизонталь жасалған кезде не істедіңіздер қатты айтамыздар. Даже арксканның өзімен жасаған кезде қырқылу деңгейі. Енді бұл жерде біз автоматты түрде горизонтальдарды шығару деңгейіне етеміз. Тура осы Spatial Analyze Tools'ның ішінде Surface деген бар, Contour деген бар. Контурға біз экстракт мозаик береміз. Контурдың орнына әрбір горизонтальдың арасы қанша метрден болу керек, соны береміз. Мысалы мен 20 метр деп берем, болмаса 10 метр деп беруге болады. Жиі болу керек болады. Жарайды, 20 метр деп бере берейін. Окей. Көрдіңіздер ме? Горизонтальдар. Мынандайдың бәрін қолмен сызып отырып өте қиын. Мұнда осы сіздерге дайын горизонтальдарды сызып дайындап беріп отыр. Тем более таулы жерде сызу өте мүмкін емес. Жазық жердікін сызуға болуы мүмкін, но бірақ таулы жоталы жерлерде өте қиындау болады. Сол жердің горизонтальдарын автоматты түрде шығарып аламыз. Және де мыналарыңызды өздеріңіздің папкаларыңызға сақтауға болады. Data, export date, мысалы мынау қай жерде тұр? Сізге мынаны бересіз. Жаңа болды бересіз. Save. Келді. Мынаны удалить ете салсаңыздар болады. Бұның түсін автоматты түрде өзгерте берулеріңізге болады. Енді тура контурда сөйтіп сақтауларыңызға болады. Удалить етіп жіберулеріңізге болады. Енді контурда свойствосына кіресіздер, символға кіресіздер, категорияға кіресіздер. Бұның ішінде контур дегенді басасыздардан add this. Осы жерде мынандай нені қойсаңыздар. Мынаны алып тастағанның өзінде көрдіңіздер ме? Мына жерден биік таулы екенін көрініп тұр. Горизонтальдардың негізгі жиынтығымен көрсетіп отыр. Қаншалықты биік жерлер бар, қандай жазық жерлер бар, оны анықтап көруге мүмкіндік жасап бере алады. Енді тағы қандай мынау бірден біреуі. Енді тағы қандай негіздер жасай аламыз? Ненің, жер бетінің несі, экспозициялық картасы. Намбылды кіргіземіз. Береміз автомат түрде. Экспозициялық картада не көрсетеді? Жазық жер, солтүстік бағыттағы жоталар, солтүстік шығыс,
оңтүстік шығыс, оңтүстік бөліктегі және оңтүстік батыс, солтүстік батыс, солтүстік. Міне, жоталардың негізгі бөліктерін көруге болады. Көрдіңіздер ме? Бұл экспозициялық карта. Екінші жоталардың құламалық бұрышының анықтау картасын шығаруға болады. Мұнда да сол береміз. Автомат түрде міне жоталар. Мысалы, мынандай пиксель болып көрінетін болса, кейін карталарымызда. Мынаған кіресіздер свойствосына кіргеннен кейін тура осы жерде дисплейда сіздер осы жерде Billionaire дегенді таңдайтын болсаңыздар, автомат түрде осындай шығарып береді. Бұларда жоталардың құлау бұрыштарын анықтау деңгейлерін шығару деңгейі. Сонда сіздерде пиксельдік бөліну деген нәрсе болмайды. Көрдіңіздер ме? Соны өйстіп жасауға болады. Одан кейін қай жерде мысалы қауіпті, қай жерде эрозияға басым жерлер, соларды анықтауға өте ыңғайлы. Келесі жер бедеріндегі көлеңкелік картасы. Растрды аламыз. Жамбылдар. Иә дейміз. Көрдіңіздер ме? Таулы жердің қандай тау не екенін анықтап көруге болады. Көлеңкелік картада. Енді бізде физгеографиялық карта жасау үшін оны қалай жасайды? Жер бедері қойылды, иә? Жер бедері қойылды. Сіздер жоғары жағында тышқанның оң жағын басамыз, сол жерде эффект дегенді басасыздар. Эффект дегенде міне шығады. Осы жерде жамбыл деген көрсетеміз. Соның прозрачності 15-20-ға қойсаңыздар, даже 15-ті жеткілікті сияқты. Сіздерде көрінетін, мысалы, карталарда осындай деңгейдің көрінуі осындай болады. Көрдіңіздер ме? Жер бедерінің көріну деңгейі. Енді өз жерге елді мекендеріңізді, өзендеріңізді, жолдарыңызды бәрін салатын болсаңыздар, өз аудандарыңыздың физгеографиялық картасы арқылы шығады. Түсінікті ме? Шолу картасы дейді болмаса, физгеографиялық картасы дейді, осылай негізде беріледі. Мүмкін тау аттарын қосып қоятын болсаңыздар, өзен көлдердің аттарын, өзен көлдерді бәрін. Сіздерде қазір бар ғой, сіздерге дайындап қой дедім, осының бәрін не жасап, аннотациясын, атауларын бәрін. Енді осылар жасағанда осының үстіне қойып отырасыздар болды. Сонда уже карта жасалынады, уже санаңызда қанша карта болды үшін. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу болды. Дұрыс па? 5 карта жасалды. Енді мен мынаны алып тастаймын. Сіздер өздеріңізге уже түсіндіңіздер, е? Енді біз неге кіреміз? Лансат ғарыштық суретімен қандай карталар жасаймыз? Соны түсіндіріп өтемін. Енді келесі шақыратынымыз
Satellite'ga kiremiz. Birden B1 deganimiz B1 degan so'z. Bu yerda bizga hozir данный moment keragi birden 5 ga дейін. Bugungi soatga keragi. Birden 5 ga дейін deb kirgizamiz. Qaraydigan bo'lsangizlar, ulkaytadigan bo'lsak, turli tusda suratchi var. Ko'rdingizlar qo'ya. Birde bir turli tusda suratchi. Endi buni turli tusda jasao uchun bizda misoli Google'da turli tusda bo'lib ko'rinadi. To'g'ri sonday jasao uchun qalay jasaymiz? Art Toolbox'ga kiramiz. Data Management Tools. Bu yerda rasterga kiramiz. Raster Processing, Composite Bands. Composite Bands bizda RGB men belgili bo'ladi. Mіндетті түрде Google'ga мысалы Landsat Bands деп жазатын болсаңыздар, осы бойынша беріледі. Бізге RGB қайсысы керек? 2, 3, 4. Қызыл бізде 4, жасыл 3, көк 2. B дегеннің бәрі бән. Демек, бұл жерде біз аламыз. Мына жерде біз 4, 3, 2. Енді осыны біз біріктіріп бердік. Композиция жасап бердік. Сіздердегі бағана ақ-қара түстегі нелерден жасалынып шыққан арыстық сүйрек. Шықты ма? Түрлі түсті болып, 3 түспен біріктірілді. Осыны не дейді? Енді мен екіншісінде шақырамын. Бұл жерде енді сіздерде үшеу болады ғой. Бұл жерде мен тоже 2, 3, 4 ғана алайын. Несі мозаикасын көрсеткен, бұл жердің айырмашылығы бағанағы мозаикадан айырмашылығы бар да. Сол жерді көріп алсаңыздар болды. Composite Bands. Енді бұл жерде де 4, 3, 2 дейміз. Окей дейміз. Екеуі бір-біріне келді, бірақ екеуі екі бөлек. Осы екеуін біріктіру үшін және мозаика жасаймыз. Мозаика датасетті осымен жасалынады. Қайпаққа қоямыз, соны белгілейміз. Атын бұл жерде уже тоже импортпен қабылдай саламыз. Кез келген біреуін алайын. Қай зонаға шығады. Міндетті түрде жаңағыдай несін қараймыз.
мында да 16 бит, бірақ несі 30 метр. Көрдіңіздер ма? Пиксель сайзы тура бағанағындай емес, уже пиксель сайз өзгереді. Мынау бағанағындай, мында 30 деп жазасыздар. И мында band number дегенде қанша band бар? 3, иә? Демек 3 деп жазасыздар. Өзгеріс осы жерде ғана. Қалған бәрі өйстіп тұрады. Окей дейміз. Кез келген ғарыштық суреттерді жүктеген кезде былай беріледі. Мұнда міндетті түрде уақыты күні жазылады. 2025 жыл 09 ай 15 күн. Түсініңіздер ме? Қай кезде бұлар түсірілген несі күні. Мынау уақытысы 15:00:29 дегеніміз 15 сағат 00 минут 29 секунд. Мынау 30 секундта деген сөз. Түсініңіздер ме? Толық сондай ақпараттың негізін беріледі. Міне. Бүйтіп қоя тұрамыз. Әлі біткен жоқ. Мазайып дейміз. Осыдан кейін бір 5-10 минутқа шығып келіңіздер. Ары қарай жалғастырамыз. Жақсы ма? Міне, бізде енді нақты ғарыштық сурет бір-бірімен келді. Көрдіңіздер ғой, түсі де, ерекшелігі де бірдей болды. Бұған мына жеріне кіріп, символы, тек RGB-ді көрдіңіз, сөзде және аңдағыз кетеді. Міне, өйстіп жасасаңыздар болады. Бұл 6-шы. Енді демалмауымызда келесін